12 жасқа толған балаларға арналған. Кеш қымбатты көрермен, арнамызда Ақтөбе өңірінің дарынды жалынды жастарымен жарқын жүздесу жасайтын жастар бағдарламасы эфир тізгінде Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы. Қазіргі таңда баршамызға белгілі заманауи мамандықтар қарқынды түрде дамып жатыр. Әсіресе студенттер қатары бүгінгі жастар табыс табудың негізгі көзін біледі десек те болады. Алайда көзін білуден бұрын әрі қарай алып кету, дамыту әркімнің болмасын қолынан келе бермейді. Ал біз білетін SMM маркетинг саласында өзінің жемісті еңбегімен танылып жүрген бүгін біздің студиямызға келген қонағымыз бар. Ендеше таныс болыңыздар. Бүгінгі таңда облысымызға белгілі деп айтсам болады. SMM маркетолог Нұртайзина Назлы Жалғас қызы бүгін біздің студиямызға қонақта. Қош келдіңіз. Қош көрді, қайырлы кеш, құрметті оқырман. Назлы, енді есіміңіз ерекше екен. Рахмет. Бұл енді жастар бағдарламасында бірден айтайын, еркін формат. Сондықтан да бүгін бір қызықты, шынайы сұхбат күтемін сізден. Әрине. Өткен әрине қазіргі жастар нағыз табыс тапқысы келіп отырған жастар көп. Әсіресе оқу жылы аяқталды, жазғы демалыста уақытты тиімді өткізуге асығатын жандардың қатары көп. Бірақ та біз енді қанша жерден табыстың көзін SMM-нен, маркетинг саласынан іздегенмен де, ол жерде де бір шеберлік қажет. Әрине, өзіңді сата білуің керек, өнімді сата білуің керек дегендей ғой. Сондықтан да SMM деп таныстырып жатырмын. Енді осы салаға сіз қалай келдіңіз? Өзіңізбен толығырақ танысайықшы. Жалпы бұл салаға келуіме, өзіме кішкентай кезімнен бастап бизнеске деген қызығушылық өте қатты әсер етті. Жалпы негізгі мен түскен мамандығым мұғалім мамандығы, мен бірақ мұғалім болып жасағым келмеді. Мұғалім болсам да мен бірақ қалай үлкен бизнес ретінде ашып сол арқылы дамытқым келді, сол арқылы өзімді сынап көргім келді. Яғни стереотипті бұзғым келді. Отбасымыздағы жалпы айтады ғой, болып жатқан осы мендегі стереотипті бұзғым келді. Сондықтан мен осы бизнес саласын таңдадым. Және маған өте қызықты болды. Мен ол жерде жаңағыдай өсетінімді, үлкен көп заттарды үйренетінімді білдім десем де болады. Ал дәл осы салаға келуіңізге не түрткі болды? Негізі өзіңізде айтып жатырсыз, қазіргі түсінікте біз енді дипломды алғанша күтеміз, одан кейін дипломнан кейін жұмысты күтеміз. Бірақ та сіз осының барлығын күтпей ақ бірден табыс табуды бастап кеттіңіз. Қай жылдары? 2020 жылы бізде ұбыт тапсырдық. ұбытыда мен қалай енді өзім ойлаған балды ала алмағандықтан ерегесіп бастадым. Вообще мен вот сіздерге мысалы көрсетемін деген сияқты. Негізінде ұбыт ол оказывается өмірдің соңы емес екен. Әрине. Сол уақытта барлығы басталды. Мен барлығына қызығушылықпен қарап бастадым. Және кішкентай кезімнен бастап мен ақша табуға деген қызығушылығым өте көп болды. Және мен ұбытының біткенін как раз күтіп жүрдім. ұбытыдан енді қанша болғанын айтпай-ақ қояйын. Жаңағы сол күні өз-өзіме уәде бердім. Мен барлығына өзімді дәлелдейін депші. Бірақ есіміңді білмейсіз сол кезде? Білмеймін. Сол уақытта басталды. 2020 жылы біз жаңағыдай оқуды бастап жаттық. Мен бірақ ойладым, маған қазіргі таңда қандай бизнес түрі керек деп. Ең бірінші мен бизнесімді бастап сетевой бизнес болды. Сол уақытта бастап мен оказывается сол уақытта инстаграм жүргізіп, плюс менің қолымда телефонмен, қарапайым ғана телефонмен видео түсіріп бастадым. Мен ол кезде өзімнің SMM екенімді білмеймін. Солай басталған болатын. Сосын солай жүрдім, бірақ енді қалай сол жерде басталды. Мен сол жерде сатуды үйрендім, сөйлеуді үйрендім. Мен осыған дейін даже камераға түспей танамын ғой, айтады негізінде ең күшті фишка адам неден қорқады, вот сода екен да бүкіл табысы. Мен қалай сөйлеп бастадым, инстаграмға шығып бастадым. Еще қолымда менің A41 деген телефон болды, самсунгпен бастап жүрмін ғой ол кезде. Ұялмаймын, ең басты мақсат мен қолымдағы өнімді сату. Сол жерде маған жаңағыдай беріліп тұрған мүмкіндікті пайдаланып сол жерден табыс табу болды. Сөйтсем мен бір жыл бойы SMM болып жұмыс жасаған екен. Сөйтіп жүрген уақытта енді одан көп деген табыстар болды. Мен бірақ ол жерден өзімнің жұмысымды тоқтаттым да ары қарай оқимын деп шештім. Бірақ та мен жаңағыдай оқып жүріп үнемі жұмыс барысында жүрген адам болғандықтан мен оған шыдамадым да. Тек қана мен универдің ортасында жүрген. Сондықтан да мен жаңа қарап бастадым. Сөйтсем SMM деген мамандықты мен істеп жүр екенмін да. Ең бірінші бойымдағы бар талант екен дейсіз. Бар талант екен деп ең бірінші жаңа курстардан бастадым. Ең бірінші курсы мен 60 000 алған курс болатын. Еще онлайн түрде алып оқыдым мен. Соны алдында ойладым, ух ты, мен осы ақшаны шығаруым керек дедім да. Жаңағыдай қалай
оқып бастаған уақыттары, мен бірден жұмысқа кіріп кетем, үйімнің қасындағы Изимов продакшнға кіріп кетем. Ешем барған уақыт айтам, мен бәрін білем, жасай алам деймін. Сол уақытта мен уже қалай алдыңғы бизнесті үйренген заттардың барлығын сол жерге саламай, барлық пысықтығымды, барлығын көрсету арқылы. Солай салып бастаймын. Негізінде ең бірінші менің зарплатам СММ саласында 50 мың теңге болды. Бірақ мен ол жақта жұмысым, қараңыз, мысалы мен 50 мың теңге қазір СММ-дер келсе бермейді. Әрі кетсе аптасын 2 рет барады олар. Ал мен кәдімгі 7 күннің 7-інде де барам. 50 мың теңге үшін? 50 мың теңге үшін барам. Сол уақытта маған жаңағыдай қалай айтса болады, Алла тағаланың беріп қойған ризығы, мен сол уақытта 80 мың теңге табу керек болғанмын. Бірақ мен 50 мың теңгеге келісіп тұрмын. Бірақ бастықтар мен жұмысымды бағалап, сол күні 80 мың теңгені ұстатады ғой бір айдан кейінші. Как раз оқуым төлек. Енді қарайықшы, мен сіздің сөзіңізді бөлгім келмей отыр, бірақ осы жерде қазір ұмытып қалатыным бар. Сіз енді өзіңізді қалай ұсындыңыз? Қалай ұсындыңыз? Ең біріншімен жалпы кез келген адаммен кездескен уақытта ол ең бірінші ол сенімділік, өзіңе деген сенімділік, және де қалай енді ұсыну, сенімділік, сенің қалай айтса болады, жасай алатынын дәлелдей алу. Сол күні бардым, как положено, костюммен, солай күшті опа. Негізінде мен енді бастаған адаммын ғой, даже мен айфон ұстап білмеймін, айтам ғой. Жаңағыдай сол сәттен бастап ұстап бастаймын айфонды. Мен ол жұмыстың телефоны болған, қалай қосу керек, қалай жаңағыдай звукын азайтады білмеймін да барлығын. Сол жерде жүріп барлығын үйрендім. Оның үстіне сіздің инстаграм парақшаңызды көріп отырған кезде айфон ұялы телефонын яғни бөліп төлеу арқылы сатып алып, ол қарызды 2 айда жаптым депсіз. Иә, 2 айда жаптым. Ол былай болды, менде СММ болып жұмыс жасап жүрдім, еще маған плюс видео түсіру керек болды. Видео түсіру бағытын айтады ғой, қазір мен мобилографияны үйреніп бастадым. Мен сол уақытта қатысқан курсым баға 80 мың теңге болды. Теңге болды, тек қана мобилография. Мен соны айтам ғой, мен вот осыны 2 есе қылып шығаруым керек деймін да. Жаңа 80 мыңды курстың барысында өзім сатып жүрмін, ана жаққа барамын, өзім ұсынамын мысалға. Сол кезде жаңағыдай әртүрлі отказдар да болды да, менде жоқ керек емес деген. Бірақ та адам отказдан мүлде сынбау керек екен, соны түсіндім мен сол уақытта. Негізінен енді қазіргі уақытта осы бір 4 жыл бойы бір мамандықты оқиды да, бірақ соның барысында 1-2 айда басқа курсты оқып алып, әрі қарай енді диплом 2-ші орынға сырылып қалатыны бар. Енді бұл жерде мен сізге былай қойғым келіп отыр, осы бір маркетинг саласын кәсіби түрде оқуға, яғни 4 жыл арнау ойда болған жоқ па? Ойда болған жоқ, мүлде болған жоқ. Ең барлығы, бұның барлығы айттым ғой жаңағыдай, ерегесіп бастадым да барлығы жаңағыдай. Вот көрсетемін сендерге, мен қалай да бір бизнес ашамын, көрсетемін, дәлелдеймін жаңағыдай. Кімге дәлелдеймін? Ғой сол уақыттарда біздерде андай стереотип болды ғой жаңағыдай, ұбт-дан құлап қалсаң болды деген сияқты. Сол уақытта мен барлығына дәлелдеймін, үйдегілерге де жаңағыдай, қасымдағыларға бәріне дәлелдеймін деген мақсатта басталған болатын оның барлығы. Мен сол кезде өзіме былай деп уәде бердім, қалай айтса болады, мен 4 жылдың ішінде қалай да миллион теңге табысқа жетемін, табамын деп өзіме уәде бердім, және қазіргінде сол уәдемді орындадым. Керемет. Ал қазіргі уақытта барлығымызға да белгілі, иә, барлығы СММ болғысы келеді, барлығы инстаграмды қолға алғысы келеді, инстаграмды жүргізгісі келеді, кәсіпті дамытқысы келеді, бірақ нағыз енді қажетті нәтижесін бере алатын маманды таба алмайды. Өйткені расында да қазіргі таңда бұл мамандыққа деген сұраныс артып кеткен. Ал біз сол мамандарды қалай таңдаймыз? Дұрыс айтасыз, қазіргі таңда как раз жаңағыдай жаз мезгілі келе жатыр, барлық бизнестің қызып тұратын уақытында барлығы СММ іздейді. Жалпы қазіргі таңда СММ деген осы нарықта екіге бөлінеді. Біріншісі тип СММ-дер, екіншісі нағыз эффективный СММ-дер. Тип СММ-дер олар тек қана видео түсіреді, пост салады, рилс салады, олар ешқандай ахватқа, клиентке жауап бермейді. Ал нағыз СММ-дер, ол нағыз стратегиямен жұмыс жасап, посттың қалай салыну керек, мысалы біз күнделікті жаңағыдай салынатын сторис бар ғой, вот солардың барлығында, бізде барлығында как положено сценариймен болу керек. Тіпті рилстың өзінің бөлек стратегиясы бар, барлығына бірдей стратегиямен, анализбен солай жауап береді, және де олар міндетті түрде клиентке жауап беріп отырады. Қазіргі таңда оның үстіне мысалы тек қана видео фото түсіруді үйренсем болды, мен инстаграм парақшаны алып жүргізе беруіме болады дейді. Иә, осы бір тек қана мобилографияны оқып алып СММ болуға бола ма? Жоқ, мысалы бұл жерде қараңыз,
мобилография деген, ол тек қана видеоны, фотоны әдемі жеткізу. Мысалы, экран ажағындағы адамға солай жеткізу. Ал SMM дегеніміз ол жалпы social media marketing. Жалпы әлеуметтік желідегі маркетинг. Сіздер, мысалға, офлайн бизнесті онлайн сату деп аталады. Мысалы, Ақтөбеден, мысалға, белгілі бір бизнес ашатын болсаңыз, сол бизнеске тек қана Ақтөбе адамдарына кіру мүмкін. Себебі Инстаграм ештеңе дамымаған. А егер сіз Инстаграмда, ТикТокта жалпы әрбір каналдарды қолданатын болсаңыз, сізге Ақтаудан, Шымкенттен жалпы нарыққа шығып кету мүмкіндігі өте зор болады. SMM саласы вот соған жауап береді. Қазіргі таңда оның үстіне мысалы бірден оқып алып курс сататындар бар, иә, бірден табыс көзіне асығатындар бар. Не үшін? Неге мамандар кәсібилікке ұмтылу барысында тек қана курс сатумен ғана шектеледі? Неге жоба алмасқа, неге өзгенің кәсібін дамытуға асықпайды? Дұрыс айтасыз, мен осыны негіз айтқым келіп жүрген. Ақтөбе қаласында нарық қатты бұзылып кетті, себебі екінің бір курсын сатып алады, жаңағыдай, мысалы, біреу 50 мыңға жаңағыдай оқуы мүмкін, біреу 100 мың оқуы мүмкін деген сияқты. Соны алады да, примерно бір екі проектін жаңағы тип SMM болып жүргізеді, одан кейін болды, мен осындай табысқа шықтым дейді да, өзінің курсын ашып тастайды. Мысалға, бұл жерде таяқтың екі ұшы бар дейді, мысалы, біріншіден, бұл жерде, мысалға, өзі оқып алады да, плюс қасындағыларына дұрыс үйретпейді. Ал екіншіден, үлкен ол нарыққа зиян, бизнес иесіне зиян болып келеді. Сол үшін де менде қазіргі таңда курс өткізіп жатырмын. Жалпы мен бұл курсты 2 жыл болды ойланғаныма. Өткізсем бе, өткізбесем бе, қалай болады екен, мен шынымен де оларға шынымен де білім бере аламын ба деген. Не де болды, мақсатта болды. Сондықтан мен 2 жыл бойы өзім қайта-қайта білім аламын. Жаңағы курстарға қатысасың, ең бірінші мен өзімді көрсеткім келді. Қазір мен ең үлкен чекке шығып алайын, сосын барып өткіземін деген мақсатта болды. Жаңағыдай осы жылы шықтым үлкен чекке, сондықтан да мен ары қарай адамдарды үйреткім келді. Эффективный SMM деп мен сол үшін қойдым курсымның атын. Ол тип SMM емес, эффективный SMM болып кәдімгідей біз нарыққа үлкен белгілі осындай салаға жол салғымыз келді. Және де бизнесмендердің қазіргі таңда сұранысы өте көп, менен де көп сұрайды. Мен бірақ кімді берейін десем, менде студент жоқ қой әлі. Сондықтан да мен осылай курсты ашуды және де курсты өткізуді онымен қоса эффективный нағыз SMM-дерді шығаруды жөн көрдім. Осыған дейін де болды өткізгенде, бірақ та олардың бәрі жеке оқығандар, белгілі тұлғалар да бар, мен оларды кейс ретінде көрсете алмаймын, бізде договорда солай жазылған. Қазіргі таңда топпен арнайы келісім шартпен жұмыс жасайсыз. Арнайы келісім шартпен. Негізі енді бізде бір жағынан сұрауға ұялып отырмын, өйткені өзгенің енді қалтасын санау енді әдепсіздікке жатады ғой. Бірақ та қазіргі біздің қоғамда кейс деген ұғым бар, иә, ол маманның кәсібилігін көру үшін оның қанша табысқа жеткеніне көз жеткізіп алуымыз керек. Яғни бұл да жаңадан кәсіп бастайын деп жатқан, жаңадан табыс табайын деп жатқан адамға бір мотивация болуы мүмкін. Ал сіз өзіңіздің шәкірттеріңізге қандай кейстарыңызды ұсынасыз? Қалай өзіңізді сатасыз деп айтайыншы? Ең бірінші, бізде нарықты зерттейміз. Бұл SMM мамандығы кімдерге керек деп. Менің қазіргі таңдағы нарықтағы мақсат аудиториям студенттерді оқып жүріп өзінің жаңағыдай үлкен армандарына қол жеткізуге жол салып беру. Себебі мен өзім SMM болып жұмыс жасап жүріп, мен оқып та жүрдім. Себебі мен оларға мысалы қалай жаңағыдай уақыт жағын реттеу керек, қалай тайм менеджментте қалай жұмыс жасау керек, оның барлығын толықтай көрсете аламын. Екіншіден, менің өзімде кейстарым өте жақсы, осыған үлкен проекттермен жұмыс жасадым, үлкен результаттар бердім, сондықтан да мен оларға 100% гарантиямен айта аламын. Бұл жерде екіге бөлінеді жауапкершілік. Біріншісі маған, ал екіншісі алып отырған студентке, яғни ол не только ақшасын төлеп отыр, мысалы, ол сенен сол жаңа курсты алатын уақытта нәтижені алу үшін сенің айтқаныңды, сенің жаңа бүкіл тапсырмалардың барлығын уақытында орындап тапсыру керек. Біріншіден, ол ниет мен ақша үшін емес, ең бірінші мен мақсатым жаңағыдай целім болды ғой, мысалы, соған жетуім керекпін, жаңағыдай үлкен SMM болу керекпін, нарықты жарып шығатын үлкен маман болу керекпін деген сияқты үлкен алдыда мақсат болу керек, целім. Оның үстіне, мысалы, адамдар бар, курстан нәтиже шықпаған жағдайда сол курсты үйреткен
адамға барлық кінәні артып жібереді. Яғни мен ештеңе үйренген жоқпын, мен ешқандай жоба алған жоқпын, мен әрі-қарай оның ақшамды ақтай алған жоқпын деп. Осы түсті жалпы сізге өзінің ақшасын ұсынып, сіздің біліміңізді тұтынып отырған оқушыңыз, яғни қандай ережелерді білуі керек. Тек қана сіздің тапсырмаңызды орындап қана қоймай, курсты оқып бітіргеннен кейін сіз не нәрсені талап етесіз? Ең бірінші бізде өтілетін кіріспе барысында біз мышлениені толықтай тазалаймыз. Яғни ең біріншісінде курсты оқитын уақытта көптеген кедергілер шығады. Ол ішкі фактор және сыртқы фактор деп бөлінеді. Ішкі фактор дегеніміз ол біздің мына миымыз. Миымыз біздің үнемі ұйықтағанға, просто TikTok қарап, Instagram қарап жатқанға жаман үйреніп қалған және біздерге ол всегда негативке тартып тұрады. Ой, сен жасай алмайсың, қоя ғой деген сияқты біздің ішкі чувствомыз солай беріп тұрады. Ал біз оны желаниемен басамыз, яғни жоқ, мен жасаймын, істеймін деген сияқты желаниемен басамыз. Одан ары қарай біздер нәтижеге жетуіміз үшін тоқтамай әрекет жасауымыз керек. Айтады ғой, ең мықты адам сүрінбеген адам емес, қанша сүрінсе де орнынан тұрып ары қарай жүре білген адам деген сияқты. Бұл жерде жауапкершілік тоже екіге бөлінеді. Біріншісі ол негізінде кез келген студент мен кімнен оқиын жатырмын деп оны толықтай зерттеу керек. Оның стористарын қарау керек. Кейбір мамандар бар, сынып мамандары курс өткізіп жүрген, бірақ та парақшасына кірген уақытта өзінің ешқандай упаковкасы жоқ, ешқандай дайындалмаған, зерттелмегендігі. Соларға қарап кейде қарным ашады мысалға. Өзінің қалай енді Instagram парақшасы дайын емес, дұрыс емес, ол оны қалай үйретейін деп отыр деген мақсатта. Негізі әркімнің өзінің стилі бар. Менікі студенттерге бағытталған, және де плюс кәсіпкерлерді үйретіп жатыр мен маркетинг саласына. Қазіргі таңда мысалы адамдар енді осы бір саланы меңгергісі келетін ниетті жандар SMM-де теорияға басымдық беру керек пе, әлде практикаға басымдық беру керек пе сіздің ойыңызша? Ең алғашында 30% теориядан тұрады. Яғни саған айтып тұрған, алдында сөйлеп тұрған спикерге сен оқушы деңгейіне түсіп, оқушы позициясында болып, бүкіл эгоңды басып бару керексің. Кейбір студенттер бар, мен білемін дейді, ал мысалға жеме-жеме келіп сұрап қалған уақытта контент планның тіпті SMM сөзінің толықтай мағынасын білмей тұрады. Ал ары қарай практика ол. Негізінде кез келген курсты оқитын жандарға айтатыным, қасыңызда сіздің қалай енді спикер тұрған уақытта барлығын жасап бірдей бір орындаңыздар дегім келеді да. Мысалы сол уақытта ғана нәтиже болады. Негізі көбісінде студенттерге байланысты болады, одан кейін ниет, екіншісі әрекет деп айтып жатырмын ғой, мынадан бері қарай. Әрекет тоқтатпау керек. Қанша жерден отказ алса да ол жаңағыдай қалай енді арзан прайстарға шықса да, ойда ең бастысы кейс болу керек студенттерде. Міндетті түрде практика нәтижесімен, одан кейін ниетпен әдемі жұмыс. Енді қараңыз, мынадай қарапайым бір шағымдар бар қоғамда, иә. Мәселен, қарапайым студент оқығысы келеді, оқу үшін ақша керек. Бір, оны төлей алмаса, әрине бөліп төлеу арқылы алады, несиеге кіреді. Бұл екі, одан кейін әрине оны ары қарай жалғастыру үшін кішкене пысықтықты қосу керек алдыға, және де тағы да бір сылтаулар. Жаңа ұялы телефон болу керек, ол соңғы үлгіде болу керек, одан кейін арнайы құрылғылар, яғни жарық, стабилизатор, тағы да басқа қосымша құралдарың болмаса, сенің жұмысың өнімді болмайды дейді. Ал ол өнімділікті арттыру үшін әрине барлығы қаражатқа алып тіреледі. Осындай бір түсініктерді бұзу үшін жалпы курс оқыған адам неден бастайды? Жалпы курс сатып алатын уақытымнан деп возражение болады. Фокусты ақшаға қоймау керек пе? Фокусты ақшадан бұрын, мысалы сіз кез келген бизнесі жалпы сіз ақша табуға бағытталып жатқаннан кейін, сіз мысалы сіз тіпті кез келген бизнес ашатын уақытта сіз оған бірінші вложение қоясыз. Біріншіден ол ақша, екіншіден энергия, үшіншіден ол әрине уақыт. Сіз осы үш затты сіз тізгінде ұстап отыру керексіз. Ақшаны да қалай осылай шашуға алмайды, мысалға бір әртүрлі заттарды алып студияға барып шығындалу емес. Негізінде істейтін адам, әрекет жасайтын адам ол всегда қалауын табады. Қалай енді сіз айтып жатсыз ғой жаңағы үлкен шағымдар деп, ол просто істегісі келмейтін сылтау. Сылтау ең біріншіден ол сылтау, екіншіден ол қорқақтық қой іштегі. Қазіргі уақытта оның үстіне мысалы жеке бренд дамытқысы келетіндер көп, кәсіптен бөлек, иә. Осы бір жеке брендті дамытуға келген кезде тоқтап қалатындар көп. Өйткені бизнес аккаунттарды жүргізу әлдеқайда жеңілірек дейді. Жеке брендтің артықшылығы неде? Жеке бренд ол тек қана сторис пост салу емес. Сен мысалы телефон ар жағында отырған клиентке немесе сенің аудиторияңа бір қадам жақын болуың, сен оған шынайы болуың.
айтуға болады. Мысалы, менде де до этого болды, себебі жаңағыдай үлкен проекттер болады, бизнес аккаунттар болады, сен өзің аккаунтын ұмытып кетесің. Бірақ та негізгі табыстың ең басты көзі осы личный бренд, яғни жеке брендте. Сен қашан өзіңе жаңағы фокусты қоясың, сол уақытта сенде негізі барлығы реттеліп, уақытты табуға болады. Менде де осыған дейін сылтау болды, мен бірақ қашан жоқ, все, мен болды, планканы көтеремін деген уақытта мен өзімнің қалай инстаграмыма уақыт тауып кеткенімді байқамай қалдым. Қазіргі таңда менде бір керемет оқырмандар жоқ, но менде қазіргі таңда живой аудитория бар ше. Тағы да мынадай пікірлер бар. Аудиторияға егер де видеоң сапалы болса, ғана жеткілікті дейді. Әсіресе жеке брендті қолға алған жандардың арасында көптеп кездеседі. Яғни видеоң сапалы болса болды, әрі қарай оған енді стратегия құрып, контент план жасап қажет емес дейді. Ең бірінші, сіз алдыңызға келіп тұрған адамға не керек, соны білу керексіз. Возражение дейді, вот соны жабу керексіз. Мысалға мен курс оқытатын болсам, менің инстаграмды қарасаңыздар көп деген возражение жабы отыр. Себебі мысалы келген адам, мысалы келеді адамдар сұрақпен, вот сен сол сұрақты сен айтпай-ақ, инстаграмдағы видеоларың арқылы, әртүрлі мотивационный сөздер арқылы, шынымен де практик маман ретінде сен ол возражение жауап беру керексің. Сапалы видео деп жатсыз ғой, сапалы видео салып танымал болып кететін болса, онда барлығы істейтінеді. Ол кезде сен айтып тұрмын ғой, жаңағы телефон ар жағында аудиторияға жақын болу керексің. Біріншіден сен оған пайдалы бола білу керексің. Менің осы бір салада бір жақсы көретін сәтім бар, ол талдау. Әсіресе аккаунттарды талдау. Разбор жасайыз. Қазір былай жасайық, мен экранға қазіргі таңда өздерінің контентін белсенді түрде жүргізіп жүрген танымал адамдардың инста парақшаларын шығарайық, иә? Бір үш парақшаға өзіңіздің бір талдауыңызды жүргізсеңіз. Ең бірінші мен Ләйлә Сұлтан қызы. Байқасақ, негізінен Ләйлә Сұлтан қызының өзінің мобилографы бар. Яғни тікелей мобилографпен жұмыс жасайды. Және де, бірақ та оның енді аккаунты қазіргі таңда енді бұл кісі СММ-ді оқыған жоқ. Бірақ қарасаңыз, оқырманы 3 миллионнан асады, яғни өзінің контенті бар, бірақ бұл жақтағы визуал, жалпы аккаунттың құрылымына сіз қалай талдау жасайсыз? Біріншіден, бұл кісінің мақсатын білу керек, ол жаңағы жеке өмірін көрсеткісі келетін болса, негізі особо қатты бір визуал деген бір трейдте керек емес, себебі ол жаңағыдай чисто өзінің несін салған жақсы көреді, өмірін салған жақсы көреді деген сияқты. Талдау негізі неден басталады? Талдау бірінші негізі аватаркадан басталады ғой. Суреті анық болу керек, жақын болу керек. Сосын жаңағы бізде шапка профайл деген болады, өзі туралы примерно ақпараттар білу болу керек. Ләйлә Сұлтан қызы, Сұлтан журналист, әйел, одан кейін қоғам қайраткері. Бұл жерде өзінің кім екенін толықтай жеткізіп тұр, мысалы танымайтын адамға. Одан кейін медиа, LS медиа, Мариям қоры дейді. Мариям қоры, ана болғысы келетіндерге көмек дейді. Бұл жерде толықтай өзінің немен жаңағыдай айналысатынын, өзінің кім екенін толықтай беріп тұр. Аватар кісі идеальный, себебі барлығы көрініп тұр. Бет бейнесі барлығы четко тұр, стористар бар. Актуал кісіне тоқталатын болсақ, сәл пәл реттеу керек сияқты бұл жерлерде. Себебі тек қана суреттермен немесе бір видеолардың образецімен ғана қалып қойған. Соған бір астында жазулы тұрғанға байланысты суреттер қой керек, тек қана сен туралы деген ғана әдемі тұр. Астында одан кейін кісін көріп тұрған жоқпын, қара. Ал салынатын, яғни өзінің, яғни посттардың визуалына сіз қандай баға бересіз? Визуалы, так, суреттері анық, качественный суреттері. Бұл жерде үштік ережесін қолданып тұр. Мысалы, біреу жақыннан, алыстан, жаңа средний кадр деген сияқты. Одан кейін әдемілеп жазып қойған, мысалы, қандай видео не туралы екені толықтай көрінулі тұр. Егер шынымен де оқырманға қызық болатын болса, ол мысалы кірген бойы Ләйлә Сұлтан қызының кім екенін бірден таниды. Стористарына қарасаң, енді более богатый жизнь, лакшеридің есі шығып тұр бұл жерден. Екіншіден визуалы өте жақсы. Ал екіншісі? Екіншісі аккаунтты көрейік. Екінші аккаунтты көрейік. Енді бұл танымал аккаунттардың бірі. Қазіргі таңда біздің жерлесіміз Аида
Серикова. Бұл енді бір айтып кететіні, стористі көп жүргізбейді. Сторис жүргізбейді көбінесе, қазіргі таңда өзінің инстаграмын сату мақсатында. Яғни белгілі бір өнімдерді сату, және конкурстар ұйымдастыру арқылы өзінің аудиториясына эмоция беру отыр, және отбасы арқылы. Бірақ та ондағы енді визуал жағы, жалпы құрылымы сіздің көңіліңізден шыға ма? Тоқталайық, Серік Ваида, астына жазуын сәлпіл көріп тұрған жоқпын. Үйде сауда жасау дей ма? Үйге аплата жасау үшін дейді. Үйге аплата жасау үшін. Бұл кісі, знаеш, бір затпен сатумен айналысады. Сатумен айналысқанда толықтай жазу керек етті. Жына шапка профайлын ол жанағыда не сатады деген сияқты. Себебі мен көп сеген блогерлер үшін керек қарамаймын. Арасында өзіме керекті ғана мақсат аудиторияларым бар. Мысалы, мен бірден кірген уақытта не сатып алу керек, мысалы, түсінбей тұрмын. Екіншіден, мына үшінші сурет бар ғой, соның орнына бір әдемі бір өзінің бейғарап түскен суретін, немесе, мысалы, сол жерде бір видеода белгілі бір ақпарат берілген ғой, соны бір көрсетіп салу керек еді. Екінші, визуал аудиторияға әсер ете ала ма? Жалпы визуал дегеніміз, ол кірген уақыттағы аудиторияға қалай айтса болады, көзқарас қалыптастырушы ғой. Мысалы, мен қазіргі таңда SMM болып жұмыс жасаймын. Мысалы, маған клиент келеді, мен егер визуал монша емес болатын болса, ойлайды, мынаның өзінің визуал чөті не то, монша емес суреттер тұр. Мен мынаған қалай аккаунт сен тапсырамын деген мақсатта болады. Сол үшін де SMM мамандары, мобилографтар жаңағыдай өздерінің қалай айтса болады, қызметін сатқысы келетін болса, инстаграммен айналысу керек. Қазіргі таңда жаңағыдай SMM плюс мобилографтар солай инстаграмдарын өте әдемі жүргізуге болады, өзінің навыктарын қолданып. Бірақ олар көбінесе қалай айтса болады, клиенттің проектісіне көп фокус бөледі да, өзінікін көбінесе ұмытып кетіп жатады. Негізінде екеуін бірдей алып жүруге болады. Просто еріншектік оның барлығы. Енді бұл аккаунтта 2 миллион оқырман бар. Жалпы әрбір салынған рилс, посттардың өзі миллион қаралым жинайды. Бірақ та енді мүмкін біздің көзқарас дұрыс емес шығар, дегенмен де сіздің тарапыңыздан SMM маман ретінде, қандай кемшіліктерді атай алар едіңіз? Бір нәрсе сатқысы келіп тұр. Сатқысы келіп тұрғанымен мүмкін ол визуалды емес, ол видеода жеткізіп тұрған шығар мысалыға. Мына жерде, наверное, баламен түскен видеоларында, типа мысалы мен қалай айтса болады, баламен жерде жұмыс жасай аламын деген бір возражение жабуы мүмкін, бірақ та сәл-пәл визуалын реттеу керек. Визуалға көңіл бөлу керек, иә. Әсіресе мына суретті ауыстыру керек. Келесі үшінші суретке мен. Бұл енді үшінші сурет, кішкене барлығымызға таныс болсын дедім. Біздің енді әріптесіміз қазіргі таңда облысында белгілі белсенді жаңағы инстаграм жүргізетін жандардың бірі Мира Исатай. Мира Исатайдың видеоларын көріп жүрмін. Видеолары өте жақсы качествода салынған. Тек бұл кісіге сәл визуалды реттеу керек. Дауыс қою, әр сөзімді миллионға айналдыр, өте керемет жазып қойған, себебі кірген адам уже қызығушылық танытады. Қалай мен миллионға айналдырам деп. Знаешь, бұл кісі бір курстары болып тұр, мүмкін сататын, мен мысалы мен сразу солай ойлап тұрмын. Камерадан қорықпа деп жазылған. Камерадан қорықпа, иә. Біз демек, бұл жазулар арқылы яғни аккаунттың немен айналысатынын біле аламыз ғой. Бірден, себебі ешкім қазіргі таңда уақыттары тығыз болмаса, бірден қалай айтса болады, назар аудартатын белгілі бір сөз болу керек. Себебі келген адам сенің кім екеніңді бірден білу керек. Қандай ескертулерді айтасыз, қандай артықшылықтарға тоқтала аласыз? Суреттерді, мысалы, мына жерде үштік адам тұр, мына жерде неке қиып жатыр, клиенттермен жұмыс, негізінде әдемі суреттермен толықтыруға, және де кейбір видеолардың бір контексттері болады, соларды алып әдемі қылып жазып қоюға болады. Мысалыға жаңағыдай курсымды тегін беремін, болмаса тегін бірдеңе кел деген сияқты қылып әртүрлі нелерді қолдануға болады. Былай инстаграмы шапка профайл аватарка идеальны. Астындағы несіне тоқталатын болсақ, актуалкасында көріп тұрған жоқпын жазуларын, театр, мастер-класс дейді. Мысалы, мастер-класста әдемі бір жерден түсірілген суретті қою керек пе еді деп ойлап тұрмын. Общий болсын, мысалы, бастапқыдағы Ләйлә Сұлтанқызының актуалкасын қараған кезде әртүрлі суреттермен болды, иә. А Мирада керісінше барлығы бірдей, иә. Қайсысы дұрыс? Қазір барлығы бірдей қарағанда, мысалы, мына жерде мастер-класс деп тұр ма, значит, соған байланысты бір сурет тұру керек.
Яғни ұқсас болу керек, сәйкес. Сәйкестік болу керек бір. Ортасында связка болу керек суретпен жазудың. Және ішінде келген уақытта, ішінде материалдармен бір-бірмен связка болу керек. Сонда біз Мираға визуалды қолғалды айту керек. Визуалды қолғалды. Мысалы, кейбір жерлерде бір керейіміз атрактор бар, вот соларды өзгерту керек, немесе мүлде алпыстау керек неден публикациядан. Ал бұл өзгертулер, бұл ескертпелер оқырман жинауға әсер ете ала ма сіздің ойыңызша? Жалпы, иә, себебі қалайтса болады, Инстаграм упаковкасы ең бірінші орында тұрады. Кез келген кірген адам, жаңағыдай келіп тұрған адамның кім екенін бірден білу керек шапка профилі арқылы. Одан кейін ең алғашқы тоғыз сурет дейміз ғой, тоғыз сурет өте маңызды болу керек. Өте маңызды, мысалы жаңағыдай қалайтса болады, возражение жабу, сұрақтарға жауап беру, мен кіммін, қашан айналыстым, қанша табыс табамын деген секілді сұрақтарға жауап беру керек деп ойлаймын өз басым. Себебі мен өзім алған проекттерімді солай жүргіземін. Визуал міндетті түрде маңызды. Себебі сіз услуга сататын болсаңыз да, мүмкін тауар сататын болсаңыз да, ол өте маңызды. Оның үстіне мысалы аккаунт иелерінде сторителлинг деген нәрсе бар, иә? Сторителлинг. Көптеген оқиғалармен бөлісу. Бұл қазіргі уақытта қаншалықты маңызды? Жалпы стористі салған уақытта просто сала сала болмайды. Қайырлы таң, анда бара жатында бара жатырмын емес. Сторис салған уақытта қазіргі таңда стратегиясы өзгерді. Бұрын кімде көп сторис, соның ахваты жоғары болса, қазір кімде желательно аз сторис, бірақ та стористің өзінің айтылмай ортасында связка болу керек. Мысалы А точкамен плюс біздің жаңағы межелеген жеріміз қалай айтса болады, Б точканы қалыптастырамыз сол жерде. Мысалы мен курс сатқым келді, немесе тауар сатқым келді ма, мен ең бірінші оны интригадан бастаймын, керек заттардан. Мысалы мен қалай айтса болады, кірпік істейтін маманды жаңағыдай жарнамалағым келсе, мен ең бірінші әдемі кірпігімді салып қоямын. Одан кейін мысалға қалай айтса болады, жаңағы сұрап жатқан жандарды, немесе жаңағы до после суреттері деген сияқты солай арқылы болады. Барлығы А және Б точкамен, барлығы как положено сценариймен болу керек. Бастапқыда бұл салада өзіңіз бастадыңыз, иә? Ал қазір командамен жұмыс жасап жатырсыз ба? Командамен, иә. Қазір бізде бірнеше проекттер бар, очередьте тұр десек те болады. Проекттеріміз үлкен, енді ұсыныстар алып жатырмыз Алматыдан, Астанадан. Бұйырса Астанаға барып офлайн обучение өткізуге сұраныс келіп жатыр. Бірақ бірінші мен қалай айтса болады, алыстан арбалағанша жақыннан дорбала дейді. Сондықтан да өзіміздің Ақтөбедегі үлкен нарықта жүрген бизнесмендерге, кәсіпкерлерге өзімнің көмегім тигізгім келеді осы SLM саласы арқылы. Оның үстіне мысалы қазір біздің Ақтөбе қаласында SLM беру өте көп қой, бірақ та байқаймын бір бірімен мүлде байланыспайды. Яғни кездеспейді, өзара бір қарым қатынас орнатпайды. Немесе кейбір орталар бар, иә? Барлық SMM-дерді, барлық маркетологтар жиналып, өзара яғни ақылдасып, сөйлесіп, тәжірибе алмасу деген сынды, иә? Ал сіздің оқиғаңызда, сіздің тәжірибеңізде болды ма өзге де SMM-дермен кездесіп, олармен тәжірибе алмасу деген сияқты? Кездесу болды. Бізде көбінесе ол курс оқыған барыста болады. Жаңа курс оқу барысында ол қалайтса болады, міндетті түрде болатын процесс. Себебі бірімізбен араласамыз, жаңағы аккаунт алмастырамыз, бірімізге жазыламыз, қараймыз деген сияқты. Мысалы белгілі бір көмек керек болып жатқан жағдайда болмаса, съемкалар шығып қалып жатса, біз оларға міндетті түрде звондап барып беру, немесе белгілі бір көмек керек болып жатса, қалай енді бірімізге көмегімізді тигізуге дайын тұрамыз. Особо бізде андай бір круг бар деп айта алмаймын, бірақ та мен өзімнің араласатын SLM блогер қыздарым бар. Иә, бар, жетеді. Керемет. Енді бағдарлама басынан мен өзіңізден сұрап жатырмын, осы салаға қалай келдіңіз, не істедіңіз деген сияқты. Расында да бұл сала сіздің өміріңізге бір енді іштей дәлелдеймін деген кек сезіммен келіп отыр ғой, иә? Ал сол сезім қазір басылды ма? Мен толықтай өзімді дәлелдеп үлгердім, болды деген сияқты. Әрі қарай мен өзімнің қалауымен өмір сүремін деген ұстаным бар ма? Немесе әлі де өзіңізді дәлелдеу керек деп ойлайсыз ба? Жоқ, мен ол кезде енді кішкентай болды, ол кезде бізде жаңағыдай мышление басқаша болды. Жаңағыдай қалай айтса болады, біреудің сөзі, біреу үшін өмір сүру, жұрт не дейді екен деген сияқты немен өмір сүрдік. Ал қазіргі таңда менің шынымен де бұл менің қалауым алдағы уақытта. Мысалы мен өзім ғана табыс тауып қана қоймай, соған айтады ғой, желающий жандарды жинап үлкен топ құрып
типа СММ емес, эффективный СММ болып шығарғым келеді, және сонымен алда уақытта мақсатым үлкен круптармен жүргім келеді, үлкен проекттермен. Алда уақытта тек қана Ақтөбемен ғана шектелмей, Алматы, Астанаға бар, сол жақтарда да жүргізгіміз келеді. Бұрынғы кек мүлде басылды ол кезде. Түсінікті. Мынадай сұрақ келіп отыр ойыма. Қазір барлық енді көп ақша құйған, сапалы құрылғылармен түсірілген видеолар аз қаралым жинайды да, қарапайым бір 10 секундтық ешқандай монтажсыз, ешқандай өңдеуді қажет етпейтін видеолар әлеуметтік желіде тез танымал болады. Бұның сыры не дейді негізі? Жалпы адамдар идеальный картинкадан шаршаған. Идеальный картинкадан шаршағанда олар өздерінің жаңағыдай өміріне болып жатқан қарапайым ғана картинаны көргісі келеді. Бұның жауабы сол. Мысалы, бізде дуэт түсіріп жүрдік әртүрлі видеолар. Бірақ олар атпай қалады да, мен өзім шығып, жаңағы бүйтіп сөйлеп, мысалы, бүйтіп түсіре саласам, ешқандай музыка қоймай, сол атып кетіп жатыр. TikTok желісінде де, Instagram желісінде де, және біз сол арқылы продажа жасап отырмыз. Ең бастысы оның фишкаларын білу керек. Қалай бастау керек деген сияқты. Ең бастысы назарды ұстап қалу, екіншіден қазіргі таңда халықтың ойымен келісу, яғни қарапайым болу керек. Осы тұста енді құпия болмаса, сіз енді СММ ретінде жалпы аккаунтқа тоқталмай қояқ, бірақ қарапайым сторис жүргізетін жандар бар ғой. Сол стористің жүргізілу стратегиясындағы топ 3 кенесіңізді жеткізіңізші. Қандай ережелерді тұрды? Ең бірінші стористі босқа салуға болмайды. Мысалы, оның белгілі бір мақсат болу керек, яғни конкретнес болу керек. Мысалы, мен не сатқым келеді, например. Мысалы, мен бір тауар сатқым келеді, осы услуга сатқым келеді ма деген сияқты. Оның жаңағыдай құрылымдары бар. Мысалы, ең біріншісі ол назарды ұстап қалу, екіншіден болдан басу, үшіншіден мысалға, егер мысалы белгілі бір крем сататын болса, соның ең бірінші болын айту, мысалы, менде осындай болған болатын, бірақ мен қазір соны қолдану арқылы мен осы проблемамды шештім деген сияқты. Экранның ар жағында оқырманға сол проблемасын шешіп, болдан басып, жаңа проблемасын шешуге көмектесетінін айтып, и дальше сату, продажа. Қазіргі таңда енді мен өзіңіз айтып кеттіңіз, көп сторис салсам, яғни көбірек қаралым болады деген түсініктен алыстау керек демек, иә? Бұл түсінікті алып тастау керек. Ең бастысы сіздің стористарыңыз четко болу керек, бір мақсатты болу керек, просто так сала салуға болмайды. СММ-дер солай жасайды, мысалы таңертең тұрады да 8-де жаңағыдай қалай енді қайырлы таң, просто осындай осындай емес, как положено четко салыну керек. Себебі бізде мынандай не бар, воронка бар, мысалы клиент келеді. Мысалы, таргет арқылы келді дейші, мысалы, жаңағыдай таргет арқылы келді. Бірінші ол келеді да Инстаграм упаковкасына қарайды. Ең бірінші көзі түсетін сол заттар болады. Екіншіден ол бізде сторис. Сториста, мысалы, сіз не саттыңыз, не жібердіңіз таргетке, соның жауабы тұру керек. Үшіншіден рилста сіздің возражение жауап тұру, яғни клиенттер көп қойылатын сұрақтардың жаңа бүкіл возражениесі, сол мысалы қалай айтса болады, көп қойылатын сұрақтардың тізімін жазып, сол сұрақтардың жауабын рилс арқылы жүктеу керексіз. Қарапайым ғана видеомен өзіңіз сөйлеу арқылы. Қазіргі таңда еще живой стористар, живой видеолар шынымен ерекке шығып кетіп жатыр. Сіздің аудиторияңыз, сіздің парақшаңыздан көбінесе қандай форматты күтеді? Қандай контентті күтеді? Менде көбінесе студенттер. Менің аудиториям 18 емес, 16 жас пен 25-30 жас аралығында. Яғни олардың барлығы қалай айтса болады, маған қызығып жүргендер, менің таныстарым көбінесе, маған бірін күлген адамдар, мә, бұл керек болып кетсің ғой деген адамдар маған қазір келіп, сен жаңа көрсің қанша тұрады, скидка бола ма сіретті. Мысалға, оның барлығы негізі қалай айтса болады, қалыпты жағдай. Сондықтан да менің ол жақтағылар көргісі келеді, менен күшті результатты көргісі келеді да. Мысалға, мен қазір таңда студенттерді оқытып жатырмын, мысалы, олар солардың результаттарын көрсетті. Мысалға, егер оларда күшті результат болып жатса, олар маған ғана жақындап тартылады да, себебі өзі сияқты адам жаңағыдай сол сияқты үлкен нәтижені алып тұр ғой. Айта кетейін, соңғы 3 күнде маған келген студентім осыған дейін келді, мен ешқандай проект жоқ, сіз айтқан СММ-дерін оқып алған, бірақ даже ештеңе білмейді. Сонымен жұмыс жасау арқылы бірінші мышлениеден бастадық, екінші стористің жаңағы стратегиясынан бастадық, 3 күнде 45 мың теңге тапты деп маған кәдімгідей қуанып жазды. Мен сол уақытта прямо іштей өзімді мақтан тұттым да, мен оказывается мысалы бір адамның жаңағыдай өмірінің өзгеруіне себепкер бола алады екен ғой деген мақсатта болды да, ары қарай маған ол үлкен мотивация болды, сенімділік одан сайын артып кетті менде. Маған айтамын, мысалы сіздер келдіңіздер, ең бастысы сіздердің керегі маған әрекет болса, ары қарай нәтижесі болады деп. Менің қазіргі аудиториям күтетіні сол нәтижесін күтіп отыр барлығын.
курс бітсім, сол қанша табыс табады екен деген сияқты, соны күтіп отыр. Осы жолы қаншаға шығады екен Керемет, расында да бүгін енді өзіңіздің осындай бір тәжірибеңізбен бөлісіп отырғаныңызға шынымен де қуанып отырмын. Өйткені көпшілік енді СММ-дер де белгілі бір енді құпиялар болады, айтыла бермейтін. Олар әрине барлық сіздің беретін, яғни шәкірттеріңізге беретін ақпаратты 40 минутта дәл осы жерде айта алмауымыз мүмкін. Бірақ та ең бірінші СММ-дердің көпшілігінің айтатыны, іштегі қорқынышты жеңбей, ешқандай курсты тиімді, яғни аяқтау мүмкін емес дейді. Және де қазіргі таңда енді СММ деп айтып жатырмыз ғой, мамандар өте көп, мобилографтар, кооператорлар, таргетологтар деген сынды. Негізінен осылардың барлығының басын біріктіретін СММ ғой. Алайда тек қана мобилограф болып жұмыс жасайын, тек қана таргетолог болып жұмыс жасайын деген бір жақты көзқарасы ұстанатындарға сіз қандай кеңес бересіз? Жалпы СММ және де мобилография ол екі түрлі әлем. Бұның барлығы маркетинг деп аталады, яғни мысалы біз тауар сатқымыз келетін болса, біз әртүрлі жақтардан қарастырамыз. Жаңағыдай фотомен сатамыз, видеомен сатамыз, жаңағыдай инстаграм аккаунттармен, тиктокпен деген сияқты. Жалпы ең бірінші ол қорқыныш сезімі. Қорқыныш негізі жалпы жоқ зат қой, біз өзіміз шығарып аламыз да оны. Себебі өзімізге деген күдік болады, осыған жасамағаннан кейін бір ми қарсыласып тұрады ғой, істей алмайсың, қорқыныш деп. Бұл жерде мен студенттеріме де, алдыма келген адамға да екі түрлі қалай енді таңдау беремін. Сенде бірінші таңдау, ол сен қорқып, жұрт не дейді екен, не істейді екен деген сияқты отыра бер, мысалы просто так бақылап. Ал екіншісі ол кәдімгідей барлық қорқынышымды жеңемін, тәуекел етемін, нәтиже беремін деген сияқты бір белгілі бір ұстану керек. Сол ұстанған жағдайда ғана адам күшті жаңағыдай үлкен результатқа шығады. Себебі мен оны өзім бастан кешіргеннен кейін барып басқаларға смело үйрете беремін. Түсінікті. Керемет. Расында да Назлы, ал бізге берілген осы бір 40 минутта өте бір жақсы ақпараттарды айтып өттің. Бастысы енді бұл ақпараттардың барлығы әрине барлығына түсінікті бола бермеуі мүмкін, бірақ та табыс тапқысы келетін еңбекке құштар жастардың қызығушылығын арттырары сөзсіз. Сондықтан да рахмет көп-көп. Алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге, алдағы уақытта енді тек қана табысыңыз арта берсін дегім келеді, жетістігіңіз, жемісті жетістігіңіз көп болсын деймін. Және енді осы тұста бағдарламамыздың біздің енді қорытындылайтын сәт келді. Қымбатты көрермен, бүгін біздің студиямызда қонақта болған Назлы Жалғас қызы, қазіргі таңда СММ маркетолог. Ал біз осымен бағдарламамызды қорытындылаймыз. Өздеріңізбен бірге болған Гүлмереке Аймұхан және шығармашылық техникалық топ ұжымы, әр шаңырақта Ақтөбе телеарнасы қосулы болсын. Келесі жүздескенше аман сау болыңыздар.